Qarağandı qalalıq məslihatının tұrақты komissiya mişelerinің birleskin otırısı ötti. Onda kezekte sesiyaға дайындық аясында депутаттар білім беру ұйымдарының жаңа оқу жылына дайындық мәселелерін талқылады. Қазір қала бойынша 81 мектепте оқу жылына дайындық жұмыстары жүргізілуде. Биыл жалпы саны 74 мың оқушы білім алады. Бірінші сыныпқа 6400 өтініш қабылданды. Бұл көрсеткішті 7700-ге жеткізу жоспарлануда. 10-шы сыныпқа 2600 оқушы көшті. Қазіргі таңда оқулықтарды сатып алуға 565 миллион теңге бөлінді. Депутаттар мен қалалық қоғамдық кеңес мүшелері жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан нысандарды аралаудың қорытындысын шығарды. Отырыста Қарағанды қалалық білім бөлімінің басшысы Есентай Әшім күн тәртібіндегі мәселелер бойынша ақпарат берді. Из областного бюджета. Облыстық бюджеттен үш робототехника кабинеті сатып алынды. Бұл Сләмия Саттаров пен Бауыржан Момышұлы мектептерінде. Сондай-ақ 7 нысанға күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Жиын барысында қаланың жекелеген білім беру ұйымдарында жөндеу жұмыстарын жүргізудің түйткілді мәселелері талқыланды. Депутаттар қайсын жеке қарастырды. Соның ішінде олар мектеп аумағын жарықтандыру, қолайлы жағдайлар жасау және оқушылардың қауіпсіздігіне баса назар аударды. Освещение школ. Жаңа уақыт белдеуіне көшуге байланысты мектеп алаңдары жарықтандырылған. Қазір мектептердегі кіреберіс жолдарындағы жарық мәселесін шешудеміз. Көбісін оқу орындарындағы жөндеу жұмыстарын мердігерлер уақытылы аяқтап үлгереме деген сұрақ қызықтырды. Атап айтқанда мәселе нөмірі 56-шы мектепке қатысты. Ғимарат тозығы жеткен деп есептеліп жөндеу жұмыстары созылып кеткен. Білім басқармасының басшысы бұл мәселе бақылауға алынатынын айтады. Вчера я сам там был. Мен кеше ғана аталған мектептерді аралап танысып шықтым. Мұнда жөндеу жұмыстары кешеуілдеп тұрғаны байқалады. Көптеген кемшіліктер орын алуда. Мәселелерді шешу қажет. Әлеуметтік сала және халықты әлеуметтік қорғау мәселелері жөніндегі тұрақты комиссия төрағасының айтуынша, бүгінде мектептердің оқу жылына дайындығы 90%-ды құрап отыр. Басшылыққа жөндеу жұмыстарын аяқтауға уақыт берілді. На сегодняшний день 52 мектеп күрделі жөндеуден өтуде. Бүгінде жұмыстардың 70% толығымен дайын, 30% жаңа оқу жылына дейін аяқталады. Кейбір мектептерде жөндеу жұмыстары уақытынан бұрын аяқталды. Сондай-ақ отырыста өкілетті органдардың пайдалану міндеттерін белгілеу және білім беру нысандарына жарамды инженерлік желілердің шекарасын анықтау жөніндегі жұмысы туралы мәселе қаралды. Жөндеу жұмыстарын толық аяқтаған мектептер де бар. Олардың құжаттары да толық. Кейбір мектептердің жұмыстары кешеуілдеп жатқаны байқалады. Құжаттары толық емес. Өткен жылы мәжіліс хаттамасына сәйкес мектептен тыс жер телімдерін шектеу мәселесін қарастыратын комиссия құру туралы тапсырма берілген. Бүгінде 44 мектепке қолдау көрсетіледі. Бұл мектеп аумағында пайдалануға берілген учаскенің шекарасын белгілеу актісі. Ол хат арқылы басқару бөліміне жіберіледі. Қарастырылмаған тағы да басқа өзекті мәселелер келесі сессияда талқыланатын болады. Әділ Тілетайұлы, Мұрат Төкенов, Нұржан Табриев, Сарқат Ерназы.